Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысына күнбағыс майы республиканың басқа өңірлерінен тасымалданады. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда күнбағыс майының импорты Ресей мемлекетінен 4,6% төмендеген. Картоп, қырыққабат, сәбіз бағаларының қымбаттауы маусымдық ауа райының қолайсыздығына байланысты кеш піскен. Осы мақсатта облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын өсірмеуді тапсырды. Азық-түлік бағасының өспеуі үшін жасалып жатқан шаралар Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен аппарат отырысында баяндалды. Осы мақсатта аймақ басшысы жыл соңына дейін жүзеге асырылатын нақты жоспарды бекітуді жүктеді. Кәсіпкерлік және сауда басқармасының мәліметіне сәйкес, картоп, қырыққабат пен сәбізге деген көршілес елдердегі сұраныстың жоғары болуына байланысты ауыл шаруашылығын өндіретін өндірушілер тауарларын экспортқа өткізуде. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағасының негізсіз өсуінің алдын алу мақсатында ірі сауда орындармен, дүкендер және әмбебап базарлармен биыл облыс көлемінде 1098 меморандум түзілген. Сондай-ақ әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағаларын тұрақтандыру мақсатында айналым схема механизмі аясында магнум ірі сауда желісіне 200 миллион теңге қаржы бөлінді. Бүгінгі таңда сауда желісі 19 түрлі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын нарықтағы бағадан 10-15% төмен сатылуда. Аппарат отырысында облыс бюджетінің 1 шілдесіне күтілетін болжамның орындалу туралы Түркістан қаласы аумағындағы құрылысы аяқталған нысандар мен аяқ жолдар бойынша анықталған ақаулардың орналуы мен оны қалпына келтіру мәселесі туралы баяндалды. Салтанат Рүстембек, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.